осыдан тура 10 жыл бұрынғы құнды кадрлар. Қазір тарих. Сол кезде төбемізді көкке жеткізген бақытты сәт еді ғой. Қаншығы сол олимпиадада ешқандай алтыннан сұмақа тақпай, жаңғыз өзінің шығуына да бір себеп бар ғой енді. 2004 кейін Бақтияр ешкім таныған жоқ. Ешкім білген жоқ. Ол бірақ күнде чемпион болып шыға келді. Ол бірақ күнде шыққан жоқ. 17 жыл дайындалды. Маған 10 жасында келді. Өзінің әкесі Барфола ағамыз екі ұлын жетектеп, өзім көкірегімде арман бар еді. Бір спортшы болмадым деп бәлімге дейін өкінем. Сол енден өзім жеткен сол мүмкіндікке осы балдарымды жеткізейін деп сол қалаға көшіп келдім. Сол Серік Қонақбаев 80 жылда чемпион болғаннан кейін бізде балам боксер болады, балам боксер болады, чемпион болады деп сондай тәрбиемен өсірді да, миымызға құйып отырды да, мына программаға сондай тәрбиеде өсіп көрдім. Осы мынау стадионды көріп тұрған болсаңыздар, өте үлкен. Мысалы бір кругы 801 километрге жуық болады бір кругы. Соған уақытқа жасыратын, аптасына бір күн беретін. 800 метрді 2 рет, 400 метр 4 рет, 300 метрді 4 рет, 200 метр 4 рет, 100 метр 4 рет жүгіртетін. Бокске тән характер болды да, біздің қазақтың тұқымында бар ма, жаңағы төбелеске жақын дей ма дейін. Біз асық ойнап жатқан кезде бір асық үшін төбелесіп қалатын кездер көп болды Бақтиярдың. Өзінен 2 жас үлкен, 3 жас үлкен балалармен төбелесіп қалатын, жеңіп қоятын. Закой өтін бокске сол керек мына. Залану керек, закой керек мына. Айтқаннан қайтпайды. Сонда қайсар мінезі бар. Ең бірінші қатысқан жарысы сол 28 килограммда бокстасып, сол жеңімпаз атанған екен. Оны біз кейін өзімізді еске алып жүреміз, жаңағы записьтері бар. Жасөспірім шағында қазіргі әлемге әйгілі азулы боксшы Геннадий Головкинмен талай мәрте шаршалаңда белдесті. Екеуі бір-біріне бой алдырмайтын мықты қарсылас болатын. Екеуі бір-бірін мықтайтын, бір-бірін кезек-кезек алатын. Мықтылығы мықты сонымен екеуміз бір-бірімізді соғыспайық деді. Головкин бір салмақ жоғары ауысты. Сонымен екеуі екі салмақта барды жарыстарға. Қазақстанда екі медаль болды, бір медальден болды. Ол кезде заман басқаша, қазіргідей емес. Ол кезде жарысқа да өз ақшаңмен барасың, формаларды да өз ақшаңмен сатып аласың. Бізде форманы, шортиді, майканы анамыз тігіп беретін, тігіп өзі аяқ киімді тігіп беретін. Сонымен барып, сонымен жатамыз. Жарысқа барамай қалған күндерде әкеміз машинасын дөңгелек сатып жіберетін, қалдырмайтын жарысқа жіберіп отыратын. Жарысқа барған кезде Қазақстан жылда чемпион Қазақстан. Кішкентай кезімде көп жеңілген жоқ. Кейін енді үлкен рингқа шыға бастаған кезде әр қаланың өзінің жаңағы сол жаңағы салмақ дәрежесінде жаңағы көшбасшысы болады да, сонымен соған қарай сәл бұрмалаушылық болады. Соны құлатуға тырысты ғой. Сонда өзінің несін турнирлік көсін екі есе күшейтті. Уже жай ана очкомен жену емес, құлатуға тырысты. Чемпион боламын деген спортшы жаңағы басқалардан ерекшелігі болу керек. Жаңағы олардан қарағанда көбірек жаттығу керек, армандай білу керек. Арман деген қанатты болу керек. 93 жылдары дәптерлер бар, журналдар бар. Анамыз әкеп керек, соған сурет салатын, сүйерге жазатын. Бақтияр олимпиадасы чемпионы деп салмағын, бойын, өзін туды көтеріп, келбіреп тұрған, соның суретін сап болған едім. Жүрген жерде турник бар еді, әкеміз турник істеп берген. Турникке лупамен күйдіріп, перчатканың суретін сап, Бақтияр чемпион деп. Кішкентай кезден Алла тағала неғып едім ба, аян бердім ба, жазып жүрдім чемпион, чемпион деп. Бірінші жаңағы лицензиялық Азия чемпионатына Бақтиярға сенім артылды. Бақтияр барып, бірінші жекпе-жегін жаңағы қырғыз спортшысын айқын басымдылықпен жеңіп, екінші жекпе-жегінде тура өзі бұрыннан екі рет жеңген Корея спортшысына жаңағы жеңілді. Енді сол жерде қатты әділетсіздік болды да, ол жерде еңсеміз түсіп қайттық. Одан екінші жаңағы лицензияның жолдамасын сонда 18 очкоға дейін жеңілгенбіз ғой сонда. 18 очкоға дейін жеңілгенбіз. Жаңағы бас төреші жаңағы
жаңағы скарп дейді ғой, свисток аузына салып отырған. Енді тағы да бір екі соққы денесіне дәрі тиген жағдайда жаңағы ысқырса болды, жекпе-жек тоқталады да жеңіс жаңағы қарсыласына беріледі. Сол сәтте енді Бақтияр ерлігін айтып өткім келеді. Сол сәтте Бақтияр жаңағы қарсыласын нокдаунға түсіріп, оның артынша тағы да екі нокдаун беріп, оны жаңағы сол жеңісті былай қолымызбен жұлып алдық. Содан жаңағы лицензия алдық десек болады. Бокс деген бір жылда көтерілмейтін спорт па? Ол жылдармен келеді, техникалар жылдармен келеді. Одан кейінгіде қарсыласы оңай болған жоқ. Тайланд спортшысын да жақсылап сыбағасын беріп, ол сұрата жеңді. Сол жерде чемпион атанып қайттық. Енді шын айтқанда анау сәтсіздікті ылғи көреміз ғой. Біз өзіміз үйреніп қалдық сәтсіздікке басында. Енді жеңбесе, бір орын алып келсе, үшінші орын болса деп армандадық. Бақтияр Артаев бұл Қазақстанның, қазақ елінің жаңа қаһарманы. Сенген жоқпыз. Телевизордан біреудің баласы сөйлеген болған сияқты сенбейміз, сондай болсын. Енді аузына кетсе алмаса қуаныш, құтты қуаныш болды. Жекпе-жектерімде мен өзім таңғалған сәттерім болды. Мына мен өзім дайындаған шәкіртім бар, шынында да деп сондай бір жойқын, ерекше бір күш келген сияқты да Бақтияр. Сол бір сондай спортшылардың бір өзінің нағыз бабы келетін сәттері болады. Мойындау керек, бір сәті түскен нәрсе болды деп айтуға болмайды. Впереди Артаев. Неважно сейчас выглядит Олег. Алексей айтыппен шыққан жекпе-жегім, өйткені ең қиын жекпе-жек сол бойынша өмірімдегі. Ешқашан ешкіммен өйтіп қиналған емеспін. Ал ана жерде енді расында да өте қатты қиналдым, қатты шаршадым десе де болады. Сол еңбектің арқасында, жігердің арқасында, талпыныстың арқасында жеңдім десе де болады. Сол сәтте Бақтияр бабымен бағы бірдей келді деп өзім есептеймін. Мен бұрында бір ағамыздан сұрақ қойған кезде, үлкен жетістікке жету үшін не істеу керек деген кезде, ең басты дайындық істеу керек еді. Ал сол да үлкен жетістікке жету үшін дайындықтан бөлек не керек деген кезде, ол кісі бүйтіп түсіндірген. Сол үшін жүрек керек шығар үлкен жетістікке жету үшін. Афинада Артаевтың бағы жанып, күллі ел бөркін аспанға атты. Чемпионның жолын қумаққа талай жас былғары қолғап кие бастады. Содан бері 10 жыл өтті. Спортқұмар балалар олимпиада чемпионының жұлдызды сәтін ұмытқан жоқ. Сыр алысуға әркез дайын. Уалейкумассалам. Қалай, батырлар? Уалейкумассалам. Уалейкумассалам. Қалдырың қалай, батырлар? Қаз-қаз балалар, сені бүрін... Күреспен келші. Мына жерді көрмейінші. Мына күрекке. Бақтияр. Алып кел, қаз-қаз-қаз-қаз. Асықпандыр үлгереміз бәріміз. Қазір үлгереміз бәріміз. Ебасы айтайын, жарыс кезінде болмай жатса да, қиналып жатсаңдар, отылып жатсаңдар да, аяғына дейін болса сөйлеп, сөзі аяғына дейін ұстайтын болсаңдар, отылып жатып, от кетенде сондай сәттер көп болады. Сондықтан да қайтпайтындай қайсар жігіт болыңдар барлықтарың. Менің үнемі боксты жақсы көретін ұлдарым, негізі көбінесе нокаунтқа жіберетін, болмаса нокдаунтқа жіберетін, ол менің апперкотым етін, немесе оң қолдың бақа қоятын, көбінесе осы екі қолдың екі соққымен қарсыластарым көп жарақат береді. Біріншісі апперкот болғанда, апперкот полупрямой, полубоковой болу керек. Ол біздің құпиямыз болатын, бірақ ол құпияны өзіме бірге шықшын алып кетпейсің, сендер көрсетсең, ол полупрямой, полубоковой апперкот. Мысалы, көбісі апперкотты қорғанда қалдырасың, бәрін бүйтіп ұрасыңдар. Астына ма, айналдыра кеп. Апперкот деген негізі, чтоб көзге көрінбеу үшін былай болу керек. Көрдің ба? Прямой ұрып жатқан сияқты, апперкот бақа ұрып жатқан сияқты, астынан әшін нердің көтеріле саласың. Ал одан кейінгі екінші ударым, ол жақсы көретін, ол длинный боковой, оң қолмен тура солайын. Алайда осы айла тәсілдер Лондонда ұшпаққа шығармады. Жұдырықпен келген алтын ақыры уыстан суысып кетті. Бақтияр екеуміздің арманымыз екі дүркін олимпиада чемпионы болды. Афинадан кейін сол бір
шамалы демалды, бір 4-5 ай ғана демалдық енді. Шын айтқанда, соны қайтадан кірісіп кеттік. Балтияр жағы екінші жекпе-жегінде, жаңағы әлем чемпион, екі дүркін әлем чемпион болып тұрған россиялық Матвей Коробты жаңағы жеңді. Ол жекпе-жектен кейін ағылшындық спортшыға есе жібердік. Сол мен енді өмір бақи бұл айтқанда өкінішім десе де болады. Пекиннен келгеннен кейін Бақтияр сол өзінің жеңілісіне де біраз қатты намыстанып жүрді. Бірақ мен қазір кітапта ол сол жекпе-жектікке жиі көріп тұрамын. Расында да қарап тұрсам, ол жерде өте қатты қысымшылық жасаған төрешілер араласпағанда мен енді қатты айтпай ақ қояйын, екі дүркін олимпиада чемпионы болдым. Бірақ финалға жете алмаймын, толық сенімдімін ол жерде. Сондықтан сол жеңіс мен үшін жүрегімде қалып кеткен жеңіліс. Содан кейін де жалғастыруға болатын, бірақ одан арға жалғастырғанда мен шын айтсам уже біздің елімізде спорт медицинасы дамымағандықтан қатты шаршауыма байланысты мен спортты қойып кеттім. Ерте қойғаным себебі сол. Ол спорттық жейдесін галстукқа, құлашын кеңге сермеген былғары қолғабын қаламға, үздіксіз жаттығуларын іскерлік кездесулерге алмастырды. Өздеріңіз білесіздер, ауыл әкімі болып кеттім. Ол деңгейі төмен болғанмен мен үшін өте қымбат және жүрегіме жақын дүние болғанымен бірден ойланбастан ол ұсынысқа көніп барғанымда сол. Сондықтан мен көбінесе сол нәрсе жүрегіме жақын шығар деп өзім ойлаймын кергізе. Ауылда мешіт ашты, не қылды, сондай халыққа көмектесті, біраз қаналдарды тазалатып ауыз суын жеткізді ауылға мен білетіндерім. Жер берді ауылдың тұрғындарына. Міне, мынау менің жұмыс орным. Осы жерде бір жарым жылдың көлемінде жұмыс жасап келе жатырмын. Ең бастысы Астана президенттік кәсіби спорт клубы 2012 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен ашылған мекеме. Бұл Самұрық-Қазына әл-ауқат қорының дочерний мекемесі десе де болады. Бұл Астана президенттік кәсіби спорт клубының ең бастысы бұл жерде еліміздегі танымал, ең мықты әлем дәрежеде өнер көрсетіп жүрген клубтардың бәрі осы жерде жиналған. Былайша айтқанда сүттің бетіне қаймақтар десе де болады. Бұл жерде жеке дара үш спортшымыз бар. Илья Ильин, Денис Тен және Геннадий Головкин. Осы жердің түлектері былайша айтқанда осы жерден толығынан қаржыландырылады. Ең бастысы брендіміз Астана, үнемі айтатынымыз осы брендіміз Астананы спортшылар арқылы бүкіл әлемге таныту. Қазіргі таңда жаңа менеджмент бұл жерде басқа көзқарас, спорт арқылы қаражат табу деген бұл бізге жаңадан келіп жатқан дүние. Қай салада болса да басқарып кете алады. Қазір өмірді көрді, абыройлы жігіттердің ісі деп ойлаймын. Әрине, қазір сенімді ақтап жүр. Өзі де өтескер күнітін жүгіретін азамат әлі жас. Спорттағы Бақтиярдың ой өрісі, көзқарасы, мен ойлаймын ол бір бағытта болса, қазіргі таңдағы Бақтиярдың көзқарасы жан жақты шығар деп ойлаймын. Өйткені соған байланысты, менің істеген қызметіме байланысты, менің табиғатым 100% өзгерді, 180 градусқа десе де болады. Елге пайдасы бар, саяси тұрғыда ауқымды есептелетін сұрақтармен айналысасың және оның артында, ол сұрақтардың артында қаншама дүние жатыр. Ол арқылы қаншама адамға көмек жасауға болатынын білесің. Сондықтан бұл жердің көмек жасауға білетіндіктен, біреуге көмегінің қол үшін тиетіндіктен пайдам бар екенін болғандықтан адам үлкендеу ләззат алады. Биылғы жыл біз жаңа спортшыларды сараптап жатырмыз. Кім қандай нәтиже, кім қай командамыз, қай нәтижеде, қай дивизионда. Біз қазір клубтарды дивизионға бөліп тастадық. Жоғарғы дивизион ол әлемдік дәрежеде өнер көрсетіп жатқан ол велокомандамыз, Арлансымыз, Головкинымыз, Теніміз, олар әлемдік дәрежеде өнер көрсетіп жүрген. Ал ортаңғы дивизионымыз ол баскетбол, хоккей, олар мысалы осы Еуропадан аспайды. Ортаңғы дивизион болып есептеледі. Оларға солар мақсат қою арқылы қазіргі таңда осылардың сараптауымен қазір былайшықтығына биылғы жылымыз сонымен басталады. Өйткені былтыр жыл құрылдық, биылғы жыл сараптап жатырмыз. Спорттың ішіне шығып жүрген жігіттерді таңдай білу керек. Таңдай білу керек. Соған өте бір үлкен өнеге керек. Ол көріп бел болу керек адам. Соның қалай ертең
сол олимпиада әлем чемпионы бола ала ма, бола алмай ма дегендей. Ашық айта кететін болсақ, мысалы қарап тұрсаңыз, мына балық жігіттер жылдап жатады мысалы, иә. Күніне үш мезгіл дайындық. Үйін көрмейді, әке-шешесін көрмейді, бауырларын көрмейді. Оны қойып, ол одан бөлек мысалы жеке өмірлері жоқ балалардың. Тек қана дайындық. Үш жерде тұрады, мына жерде қарап тұрсаңыз, сыртта қала сыртынан база алып кеп, казарма солай солдат сияқты құптасып, құлтап сыртынан. Үш жерде дайындықтамаса түк көрмейді. Ал құрбандық қарап тұрсаңыз, басқасының бәрі құрбандық қой енді. Оның ішінде оқу да қалып жатыр. Енді әрине кітап оқып, бәрін жігіттер, қыздар барлығы үлгеріп отырады, бірақ дегенмен де қаншама шара қалып отыр. Менің ойым Астанада орталықтандырған президент кәсіби спорт клубының өзінің базасы болу керек. Сонда бір жоспарларымыз бар, және дайын проекттеріміз бар, сол проекттерімізді жүзеге асса, мен осындай жұмыстар жай-жай жүріп жатыр, солар жүзеге асса, бұйырса Астана президент кәсіби клубының базасымен бірге, спортшылармен бірге, жоғары жетістіктермен бірге бүкіл әлем көре бастайды. Сондықтан да қазір ең қиын жұмыстың ортасында жүрмін бауырым, сондықтан да мен оған көп еңбегін ары қарай жемісін жесе екен, халыққа кейін соны пайдасы тисе екен деп тілеймін. Әрине оған оның күші жетеді деп ойлаймын. Негізі жағыз мен емес, бүкіл халық соған сенім артып отыр. Ол мен күнделікті өзім үшін бір жақсы нәрсе бойыма кіргізіп сіңірмесем, жүре алмаймын. Өйткені көлеңкем болмайды. Өмір ғана қысқа, сондықтан әр күнімді пайдалы, тиімді өткізуге тырысам. Қазір енді спорт қойғаннан кейін осы расында да кішкене жастарға үлгі болайық деген ниетпен көбінесе осы залға келіп қауырт тұрамыз. Одан бөлек фитнес залға барып бассейнге жүземіз. Японияда мынандай екен, негізі әр жұмыс орнында астына паркингке резинлы адам пішілмен жасалған қап қойып қойды екен. Сол қапты арнайы қойды екен. Мысалы сол күні, жұмыс күні болған күні басшысымен ренжіскен, ұрысқан адам ішінде кек сақтап, сол негативті үйге апармау үшін астына қойып қойды екен. Сон кек парқан паркингке машинасы кетіп тұрған адамдар сол негатив сол жерге тасып кету мақсатын соған қойып қойды. И кек парқан адамдар жаңағы ұрады екен, қаншалықты ашуланады екен, сол жақты ұрады екен. Сол сияқты мен де күліп отырып, мынау анда санда ашуланамыз, бірақ енді бұрынғыдай рингтің төрінде өнер көрсеткен жоқпыз, бірақ істеген шығару үшін залға келіп қаптырып тұрамыз қазір. Әрине бұл орайы келген қалжың, әйтпесе себепсіз қол көтерген емеспін дейді. Тіпті рингке шыққанда да алғашқы секундтарда аяныш сезімін басынан өткерді. Рингке шыққанда өзім көресі сұрақ қойдым, қалай шығып мен біреумен, бір баламен жекпе-жек жасап төбелесу керекпін деп. Ол мінезім жұмсақтығының арқасында шығар, бірақ дегенмен де іште от бар. Айтам ғой, мысалы оның көзінен жанарын байқасам, ол мен жоқ қылып жібергісі келіп тұрғанын байқасам, мен міндетті түрде сол мезетте от алып, сол мезетте ашуланып тәубесіне келтіремін. Елдермен де тура солай менде. Елдердің бәрімен жақсы, тек қана жақсы қарым қатынас араласқым келеді. Сондай қыздай ұл деп айтуға болады. Солай өсірген әкесіне рахмет, солай тәрбиелегеніне. Біз осы хабарды түсіру кезінде Артаев қызға қол көтерді деген сөз ел арасында гу ете қалды. Ақпарат құралдары чемпионның пікірін сан саққа жүгіртті. Ғаламтордағы жазбаның көбі сенбейміз дегенге саяды. Ал чемпион болса, болмашы оқиғаның күллі елге жайылғанына қынжылады. Мен осы атқан ешкімге айтпай жүрдім, өйткені ер жігітке қалай болғанын, не болғанын айтқан жараспайды ғой, бір мен өз басым ондай жеп көремін. Жасыратын ештеңе жоқ, ол жерде мысалы өздеріңіз білесіздер, бірінші фэшн клуб деді, клуб емес, өздеріңіз білесіздер, мюзик холл, ресторан, соның террасасында болған жағдай. Сол жерде би алаңында мен досым екеуміз кетіп бара жатқан кезде мынандай айтқанда, шамалы ғана узкий проход, сол узкий проходтан өтіп бара жатқан кезде бүкіл узкий проходқа 180 градусқа тоңқайып алып қыз билеп жатады. Енді ол жерден өте алмайсың, ол жерден мен жаңа қыздың шын керек енді белінен бүйтіп тұрдым да өтіп кетейінші деп сұрағаным бар. Сол кезде мен өтіп кеттім, сол кезде шыққанда ештеңе болған жоқ, өтіп кетіп арға биланып жеткен кезде артынан айқай шудың дауысы шығады. Теріс қараған кезде жаңағы Айсұлу Ибрашева
шыңғырып, мен ұрғыс кеп артына кеп ұрайын деген кезде досым ұстап қапты. Сол кезде досым сабырға шақырады, сабырға келіңіз, қарындас, кешіріңіз, артық кеткен жеріңіз болса, бірақ мен түсінген жоқпын, не үшін кешім сұратқан. Сөйтіп тұрған кезде, жіберген кезде, ол аяғымен соққы жасайды, мен ұстаймын, бірақ дегенменде қабуы көтереді, сол кезде қолмен соққы жасап үлгереді бетке қарай. Сол кезде мен енді түсінемін, ол жалпы ол қызға сондай нәрсе керек болып тұрған. Сабырға саламын да, қыздың аяғына ұстаймын да, етер жіберемін. Сөйтемін, бұрламда шығып кетемін. Жалпы мен артыма кіргел тұрудың мақсатында осыны дүліктіріп, елдің арасында сұрақтар туындатқызып жатқан жай бар. Сондықтан да бұның артында тұрған кісілер де бар деп ойлаймын. Әйтпесе жай қыз қалай ол баратын ерік барда сұхбат беретін, ерік бар сұхбат беріп, тез тез арасында заявление жазып, оның заявлениесі тез тез қарастырылады. Ендігі мәселе мен оны осы істі түбіне жеткізіп, өзімнің кінәлі емес екенімді анықтатқызып, сосын оқыма шығамын. Ана қыздың сөйлегенімен журналистерді арандатып, бұрмалаушылап жазғаннан басқа былай не жоқ, нақты дәлелі жоқ ешқандай. Бұл Бақтиярдың қу сөзбен бетпе-бет келген бірінші сынағы емес. Алғашқысы, ата-анасы дүние салғанда чемпион ащы суға салынды деген қауесет еді. Ол ішетініз сылтау емес. Менде, мен білетінім, менде біріншіден мақсатым бар. Екіншіден, ол кісілер кеткенмен ол алаң ісі деп мен ойлаймын. Кеткен кезде әрине қиған жоқ, өйткені біріншіден ауырған жоқ, денсаулықтары мықты болды. Көліп ойнап жүрген кісілер енді біздің қызымыз көреміз деп жүрген кезде кетіп қалды. Мен онысын ойлаймын, тағы да тіл көзде болған шығар, өйткені жүрген жерде мысалы көбінесе маған біріншіден қарайды, олимпиада чемпионы деп қарайды, одан кейін жас саясаткер деп ойлайды, жас қызмет, жас болса да үлкен қызметтерді басқарып келе жатыр. Сондай жүктердің бәрін сол кісілер алып кеткен шығар. Бір сондай жүктер көп болып кеткен кезде, бір қиыншылық болып кеткен кезде, мынау кісілер қайтқан кезде соның бәрі жоқ болды ғой, бірақ күнде. Содан кейін мен өзім ойлаймын емес, көзімде жетті. Астанада сол кезде бір көз болғанда шығар. Осы кісілер өздерін алып кетті деп өзім әкешімізді қорғау үшін сол өздерімен бірге алып кетті деп өзім ойлап қоямын. Бәрімізді қарғамызды қайыстырып, біраз әрине енді оңай емес қой енді. Ешқандай ауырмай сырқамай ерте кеткен баласының олимпиада чемпионы болғанын көріп, бәрі білгеніменен соның қызығын көп көре алмай кеткені аянышты әрине. Жатқан жері жай болсын әрине, бірақ дегенмен де кеш болса да сол кісіден ғана кешім сұрағым келеді. Мен олимпиада чемпион болып келген кезде, ел арасында жүрген кезде менің балалық көзқараспен сана сезім өскен сияқты болып, кейбір кезде бір ақыл айтқан кездерім болды. Балалықпен. Бірақ ересек сияқты өзім сезіндім, балалықпен бірақ ақыл айтқан кездерім болды. Сол үшін мен кешірім сұрағым келеді. Егер дауыс көтерген кезім болса, ол кісілерден кешірім сұрағым келеді. Неге? Өйткені ол кісілер, мен қазір өз балаларыма қандай жаманшылық ойлаймын. Ол қазір үш баланың әкесі, жан жарының тірегі. Осы ұйыған отбасын құру оған оңайға тиген жоқ. Өйткені мақтаулы жігітке сөз салушы қыздардың қарасы аз еместін. Мысалы алған жарым өте қарапайым семьядан. Мысалы кезінде де олимпиада чемпионы болып келгенде ұсыныс болған жоқ деп айтуға болмайды. Ұсыныстар болды қыздар жағынан. Осылай үйленсек, расында әкем саған қамқоршы болып, көлік берейін деп жатыр, той болған күні пәтер береді Алматыдан деген ұсыныстар кәдімгідей болды қыздардан. Қыздар көп, өте көп қыздар енді. Түгелетінің неғатында чемпион болғаннан кейін де жанында жүрдім ғой біраз. Қарамай кеп, құшақтап бетін сүйіп кететін қыздар болады екен. Рұқсат сұрамай үшін. Бірақ адам сүйгенмен қосылса ғана бақытты болады деп ойлаймын мен. Бақтиярмен 2003 жылы Тараз қаласында өзіміздің мейрамханада танысқанбыз. Адам сыйлай білетін. Мен алған жарыммен 7 жыл жүрдік, мен қазір жиі сұхбаттар беріп, 7 жыл жүріп барып үйлендік, оны мен олимпиадаға бара жатқан кезде кім екенімді білмейтін. Бақтиярдан сұрамаппын да, немен айналысып жүргенін, Алматыда жұмыс істеймін дейтін болды. Ол кезде біз уже бір жыл жүріп жүргенбіз, кім екенімді білмейтін. Олимпиадаға келген кезде мені марапаттап жатқан кезде ол анандай бір бұрышта айдалада тұрып, соны мен сыртыма қарап кетті. Одан кейін маған қоңырау шалған жоқ. Сондай пәктігі, тазалығы, ол мен чемпион болып келген кезде жүгіріп келіп менің қасымда суретке түсіп, болмаса қылпындап мен оның қызым деген ешқандай жерде ешқандай жарнамам бермей, өзі айдаладан тұрып кетті деп алды. Телевизорда олимпиада өтіп жатқан кезде ғана кішкене
сол кезде таң қалған шығармын, ал былай оға дейінде онша білінгендері. Үш кішкентай балапандарымды сыйлап, сондай қазіргі таңда жақсы менің бас балуым, менің сол үш балапаным. Еселі еңбегімен еліне алтыннан алқа тақты. Ұпайын түгендеп, абыройын асырды. Әлі де пайдамды тигізем дейді. Тек енді мемлекеттік қызметкер ретінде із қалдырмақ. Осыдан екі ай бұрын мен президент кәсіби спорт клубынан арызым жазып жұмыстан босатылдым. Себебі мен қазіргі таңда өзім үнемі ізденісте жүргеннен кейін маған қазіргі таңда білім жетіспейтіні анықталды. Ол білім болғанда білім емес, маған тіл жетіспей жатыр. Ағылшын тілі кәсіби деңгейде бизнес тілде. Сондықтан мен осыны үйрену үшін мен Англияға экономика саласы бойынша магистратураға түскем. Қазақстанға енді еңбегін сіңдірсем дейді, одан кейін бала шағамыз аман есен болып осыларды жақсы азамат өсірсін дейді. Бәрі далбаса әміне болып қалады, еліміздегі тыныштық болмасын. Сондықтан осы бейбітшілігіміз мәңгілік болсын деп мен тілеймін. Елбасымыздың саясатын қолдайық деп тілеймін. Бұл мен осы сөзді айтқанымыз көп айтады, бақтияр сен саясат қуып мансап қуған өскің келеді. Жоқ, мен біздің еліміздің бейбітшілігін қалаймын, тыныштығын қалаймын. Егер де бейбітшілік тыныштық болмаса, біз өстіп жүрген күнімізге зар болып қаламыз. Сондықтан өстіп жүргенімізге Аллаға шүкір деп, өстіп ауыз біршілігімізді ұстап, қаншама ұлт тұрып жатыр, ауыз біршілігіміз бір болып өстіп, тыныш елде өстіп, бейбітшілік елде, қазақ елінде, қазақ жерінде тыныш өмірге менің ем қатты ойлайтын, жақсы көретін қымбат дүние бірі осы мен.